Зимбабвенің қызметтен қуылған премьер-министрі Эммерсон Мнангагва жаңа үкімет жасақтады. Мемлекет әскерилерінің жоспары бойынша ол елді алдағы 5 жыл бойы басқарады. Бұл туралы жергілікті басылымдар хабарлады. Бұған дейін әскерилер президент резиденциясын басып алып, елді 37 жыл бойы басқарған президент Роберт Мугабені тұтқынға алған еді. Кейін офицерлер өздерінің әрекетін билікті басып алу емес, керісінше оның қауіпсіздігін қадағалауды түсіндірді. Франс пресс агенттігінің хабарлауынша армия өкілдерімен кездесу өткізген президент Мугабе отставкаға кетуден бас тартқан. Алайда кейбір дереккөздер ол жеке басы мен отбасының қауіпсіздігі үшін желтоқсан айында биліктегі партияның жиынынан кейін қызметтен кетуге келіскен деп ақпарат таратуда. Бүкіл Зимбабве халқының болашақ үшін Роберт Мугабе биліктен кетуі тиіс. Қазір ұлтымыз, халқымыз ол отставкаға кетеді деген үмітте жүр. Президент Зимбабвенің ата заңын құрметтеп, соның шеңберінде әрекет етуі керек. Тұрғындардың айтуынша қазір елдегі ахуал бір қалыпта, ал халықаралық сарапшылардың пікірінше Зимбабве әскерилері мемлекеттің бірінші ханымының билікке келген қаламайды. Сондықтан олар Мугабе өз еркімен қызметтен кетпесе, парламенттен президенттің әділдігіне күмән келтіріп вотум салуды сұрайды. Немесе конституцияны орындамағаны үшін импичмент жариялауда ғажап емес.